Рахима Сембейқызының інісі Тоқторжан Қытайда 10 айдан бері қамауда отыр. Сөзінше бауыр полиция болып жұмыс істеген. Ұсталарының алдында әпкесіне қоңырау шалып, адамдарды қамаудан шаршағанын айтқан. Күнде адам ұстап түрмеге қамаған ауыр екен деді. Маған тура солай айтты. Бұл қай жылы? Осы 2022 жылы. Күнде апарамыз ұйғырлар ғой, бірақ қазақтар емес та, ұйғырлар жаңа Қашқардан. Соны күнде апарамыз, маған мына жерден адам апара беру қиын екен. Біреуінің болмаса, біреуінің қарғыс тиетін шығар. Мен ауысам деді да, бұл бауырым Құлжаға қайтадан арыз жазды, ауысам деп. Содан бері інісінен хабар жоқ. Қытайда тұратын ата-анасын да кездестірмеген. Не үшін қамалғанын да айтпаған. Мен жатқан кезде бізді көрсететін. Бір айда бір рет кездестіретін, алып шығып. Қазір бауырымды вообще кездестірмеген, оңай болған. Көргенде жоқ. Не телефонда да сөйлестірмеген. Бізде телефонда да сөйлестіретін кішкене. Рахиманың өзі де Қытайдың саяси лагерін көрген. 2013 жылы Қазақстанға көшіп келген ол 2017 жылы Қытайға туушылап барғанда ұсталған. Екі ай түрмеде, оңай саяси лагерде отырдым деген ол Қазақстанға бір жылдан соң әрең жеткенін айтады. Әйел лагерде көргенін былай сипаттайды. Баньсаға барып тексертті. Сонымен уже 2 ай болған. Бұл жерде бұлар заң бойынша ауыр айға ел түрмеде жатуға болмайды. Бұлар алып барды да өздерін жаңағы ана мен балалар деген докторхана бар. Сол жерге апарып аборт жасады, алып тастады да сразу қайтадан мені алып кіріп кетті түрмеге. Көп ауырдым мен ол жерде. Рахиманың сөзінше лагерден балдаққа сүйеніп шыққан, кейін екі ай үй қамақта отырған кезінде емделіп аяққа тұрған. Елге оралған соң күйеуі тастап кеткенін айтқан ол, қазір 4 баласымен бірге Алматыда бір бөлмелі пәтерде жалдап тұрып жатыр. 2019 жылы Қазақстан азаматтығын алған. Шыңжаңда қазақ, ұйғыр сынды мұсылман дінін ұстанатын миллиондаған адамның саяси лагерлерге қамалып жатқаны ұзақ жылдардан бері айтылып келеді. Халықаралық ұйымдар Қытай адам құқығын таптап отыр деп сынаған, батыс елдері санкцияда салған. Лагерлерді тәрбиелеу орталығы деп атайтын Пекин айыптауларды жоққа шығарады. Қазақстан билігі Шыңжаңдағы мәселені көршілік ішкі мәселесі деп қарайды. Нұртай Лаханұлы, Азамат Жанқат, Азат Ньюс.